Атырау телеарнасының қызметкерлері аймақтан шыққан айтулы ақын Жұмекен Нәжімеденов жырларын жатқа оқу челленджін бастағаны белгілі. 85 жылдығы дүркіретіп тойланбаса да өшпес мұрасын өскелең ұрпаққа насихаттау жоба мақсаты. Аталған эстафетаға ұстаздар қауымында үн қосуда. Еліміздегі іргелі оқу орындарының басшылары ақын өлеңдерін оқып, жыр шашу жолдап жатыр. Құрметті достар, Атырау телеарнасы жарияланған Жұмекен Нәжімеденовтің 85 жылдығына арналған Жұмекен 85 хэштегпен осы өлеңдер эстафетасын қолдай отырып, Жұмекен Нәжімеденовтің ұстаз өлеңін сіздерге арнаймын. Мұз жамылып жаппасын деп қыста мен, жылы жел боп маңдайымнан сүйбен, бір қажайып құзаршынды нұсқабен, өзіміздің Алатаудай биік ол. Сен бір үлкен өзен елдің мол суы, толқынының жалы жайтыр айқағып, мен жас бұлақ үйретіп ем толқуды, келем әлі белгісіздеу сайдағып. Шомылып мөлдір өзенге, сергіп те қабем оянып, жауапты бір кезенге, келіп те қаппын таянып. Ғажайып қырлар гүлденген, қызыл жасыл боялып, бояу кеппеген күндерден қуанып қалдым оялып. Олмайтын сынды тоқталсам, жетпейді ақыл қиялым. Күйдірем нені от болсам, су болсам қайда қиямын. Уақыт қуып барады, асығып келем асығып, сырымдай мына даланың ашылып келем ашылып. Осы эстафетаны Атырау облыстық Нұр Отан партиясының төрағасының бірінші орынбасары Нұрлыбек Жұмахметұлы Ожаевқа және Құдайберген Жұбанов атындағы Ақтөбе өңірлік университетінің ректоры Бауыржан Аманкелдіұлы Ерденбековке жолдаймын. Халел Досмұхамедов атындағы Атырау мемлекеттік университетінің ректоры Саламат Әдіресов аталған эстафетаны Жұбанов атындағы Ақтөбе өңірлік мемлекеттік университетінің ректоры Бауыржан Ерденбековке жолдаған болатын. Кеше ғана Атырау телеарнасы жариялаған қазақтың көрнекті ақыны Жұмекен Нәжімеденовтің 85 жылдығына орай жүріп жатқан поэзия шеруін әріптесім Атырау университетінің ректоры Саламат Идрисовтан қабыл алдым. Осы поэзия шеруін қабыл ала отырып, 21 жасында қазақтың рухын оятқан менің Қазақстанымды Шәмшімен бірге бүкіл елге танымал еткен айтулы ақынның «Менің елім» деген өлеңін оқып беруге рұқсат етіңіздер. «Менің елім» көкірегімнің үміті мен тілегі, күй боп түлеп, күн боп шығып күледі, күн астында көк төбелер түледі. «Менің елім», «Менің елім» гүл елі. Айтпағым бар, ағыл тілегіл сыр еді, шежіреңе ол өлең болып кіреді. «Мен де өнер, сен де өмір сүреді, менің елім», «Менің елім» жыр елі. Қанат қондап таң атқанда шығыстан, торғайым бар, қыраның мен бір ұшқан, жүрегім бар жүрегіңмен ұғысқан, менің елім, менің елім Гүлістан. Бұл поэзия шеруін өмірдегі ұстазым Евразия ұлттық университетінің ректоры Ерлан Батташұлына және де аға, дос, әріптесім Арқалық университетінің ректоры Сейітбек Бекенұлына жолдаймын. Бауыржан Ерденбеков поэзия шеруін Евразия ұлттық университетінің ректоры Ерлан Батташұлы мен Ыбырай Алтынсарин атындағы Арқалық мемлекеттік педагогикалық институтының ректоры Сейітбек Бекенұлына жолдады. Өлең эстафетасын күн өтпей қаламыздағы Қара шаңырақ ректоры Сейітбек Бекенұлы жалғап жыр сәлемін жеткізді. Қазақ елі әнұранының авторы, қазақ поэзиясының көрнекті өкілі Жұмекен Нәжімеденовтің мерейтойына арналған эстафетаны іні дос, әріптес Жұбанов атындағы Ақтөбе университетінің ректоры Бауыржан Амангелдіұлынан қабылдап алдым. Ақынның әр туындысы тереңнен толғайды, ойды қозғайды. Зерттеушілер оны ойдың ақыны деп бағалайды. Жүрегінен бұлқынып шыққан жырлар жүректерге жазылады. «Менің Қазақстаным» деп аталатын өлеңі тәуелсіз еліміздің гимніне айналды. Оның жырын «Мен қазақпын» дейтін әр адам жатқа айтады. Міне сол жүректердің терінен орын алған ойлы ақынның мына бір өлеңін оқып беруге рұқсат етіңіздер. Туған жер. Сенде өткен әрбір күнім сайранмаған, сайран керек асауға байланбаған, суырсаң қынабыңнан қылышыңмын, балтамын тот баспаған, қайралмаған, өзіңнен өзге асылдар маған тегін, өзіңмен келем толып сәл ортедім, қиналсам көтер алмай ауырыңды, қойныңда тамар менің адал терім. Шеруді Өмірзақ Сұлтан Ғазин атындағы Қостанай мемлекеттік педагогикалық университетінің ректор міндетін атқарушы Мұсабекова Гүлвер Айдарханқызына жолдаймын.